Жалғастырамыз. Премьер-министр Әлихан Смайылов Қазақстан экономикасын демонополизациялау жөніндегі комиссияның кезекті отырысын өткізді. Онда теміржол тасымалында өндірістік процестің ашырамас бөлігі болып табылатын кейбір активтерді мемлекет меншігіне қайтару шаралары талқыланды. Бірқатар жеке компаниялардың меншігелерінен 145 кірме темір жолын республика меншігіне беру туралы ұсыныстар келіп түскен. Үкімет басшысы осы шараларды іске асыру үшін барлық қажетті рәсімдерді жүргізуді тапсырды. Сонымен қатар комиссия мүшелері мұнай-газ саласының кейбір инфрақұрылымдық объектілерін мемлекет меншігіне қайтару жөніндегі жұмыстың барысын қарады.